Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бүгін clasher.kz арнасы. Иә, достар, сіздермен, короче, бүгінгі тақырып Savage 7 деген клан туралы болады. Бұл, короче, клан танымал өте, бүкіл әлем біледі. Бұлар, короче, біріккен Америка немесе тағы да басқа ұлт өкілдері бар осы кланда. Қазақтар да болуы мүмкін. Иә, короче, бұнда осы клан туралы айтатын болсақ, бұнда чисто мына описаниясында «Элита Town Hall 7 Pushers» деп тұр, иә. Бұнда, короче, элита чисто ТХ 7 или одан да төмен. Ал ТХ 8, ТХ 9, ТХ 10-дар вообще қабылданбайды деген сөз. Иә, короче, бұлар рекорд жасаған. Короче, бұны, короче, көбі біледі. Иә. Мен бұл видеоны специально білмейтін адамдарға, жаңадан Clash of Clans ойнап жүрген адамдарға көрсетейін деп шештім. Иә, короче, бұнда задроттар, ТХ 7 төмендер, ТХ 7-тен чемпионскийға жету өте қиын зат. Иә, короче, бұлар ойыннан шықпайды, ойыннан көзін алмайтын адамдар. Короче, Данк Батс деген бірінші игрокқа кірейік. Бұл, короче, өте керемет. ТХ 7 фул, титановый 2-де. Иә, бұл керемет. Иә, бұған кірсем, мен золотая шахталар топ тұрады деген, тәп тәпті көрінеді. Осыған атака жасасам, арман болмайды ғой, иә, шіркін. Қанша шығатыны уже көзіме елестеніп тұр. Примерно 600 000 или 700 000 шығайын деп тұр мұнда. Еще крепостьның ақшасы бар. Иә, толып тұратын, неғып толмай қалған. Иә, короче, екінші игрокқа TJ келейік. TJ, иә. Короче, бұл да ТХ 7. Джаггер Назға кірейік. Да, короче, тоже ТХ 7. Иә, ең төмен уровеньдегі адамды көрейік. Ол 41 Лил Плазма. Иә, жүрек қойды, стенасы жоқ мүлдем. Короче, иә, короче, осы не, осы бір екі жеті бұрын ба, әлде бір жеті бұрын ба, бір осы кланда игрок болды. ТХ 6. Чемпионский 1. Иә, чемпионский 1 сол кланда болған, короче, шығып кетті. Иә, өкінішке орай. Соны көрсетейін дегенмін. Примерно 52-ші уровень ба, ТХ 6 фул, короче, болды. Иә, бұнда егер ақылым бар, короче, егер сізде ТХ 7 и чемпионский 2 немесе 1 болсаңыздар, осы кланға кіріңіздер, типа понтовать дегендей, иә. Короче, осы клан өте керемет. Короче, КВД жақсы ойнайды деп шешті, естідім, то есть шештім деппін ғой. Иә, короче, иә, достар. Короче, бүгінгі тақырып сол клан туралы болды. Иә, және айтатын жайт, достар, короче, видео шықпағаны өте қатты кешірім сұраймын. Иә, соңғы кездері уақыт болмай жүр, енді каникул түсіремін деп ойлаймын. Сабақ жағынан қиындықтар болып тұр, сондықтан видеолар да асықпай шығып отырады. Иә, сосын егер видео ұнаса, лайк басыңыздар, достарыңызды каналға шақырыңыздар, репост жасап, ВК-да өзіңіз өзіңіздің жеке парақшаңызға алып кетіп отырыңыздар, бүкілі көрсін. Және ВК описанияда ВК ВК-дағы группаның ссылкасын қалдырамын. Онда керемет мем, прикольный картинка, ақылдар, советтер, анау мынау тағы да басқа жаңалықтар болып тұрады. Өкінбейсіздер, короче. Иә, жақында 800 адам болады. Жақында конкурс болады, еще айтатын нәрсе. Иә, короче, сіздермен бүгін clasher.kz арнасы. Сау саламат болыңыздар, достар.